көркі, бүркі тау бүркі, япырауғандай көркем. Тарихы терең, ел жұрты ерен, армысың туған өлкем. Қоршаған таулар, жай қалған баулар, ауылым маразаным. Таңбалы тастан, сәулесін шашқан, жеті нұр тарасағым. Тереңнен тұнған, шипалы су бар, жері жауқарлы лағылдалам. Ғон менен сақтың, ежелгі шақтың, күәсі баян жүрек. Түркінің жұрты, қазақтың ұлты, пан еткен саяңды Қоршаған таулар, жай қалған баулар, ауылым маразаным. Таңбалы тастан, сәулесін шашқан, жеті нұр тарасағым. Тереңнен тұнған, шипалы су бар, ыстығы жалындаған. Арасан күрі, жеті су жері, жауқарлы лағылдалам. Шерткен, ғашықтар өткен, белгісіз бейіттері. Ұйықтаған шыңда, ару бар мұнда, аңыздың кейіпкері. Қоршаған таулар, жай қалған баулар, ауылым маразаным. Таңбалы тастан, сәулесін шашқан, жеті нұр тарасағым. Тереңнен тұнған, шипалы су бар, ыстығы жалындаған. Арасан күрі, жеті су жері, жауқарлы лағылдалам. Ауылым марасаны. Құрметті ұстаздар және оқушылар, бүгін топырағы қазыналы, суы шипалы Арасан ауылында көшбасшы 2024 премиясын оқушыларға салтанатты түрде табыстайтын боламыз. Олай болса, мерекемізге қош келдіңіздер! Шынымен де бүгін міне алтылашына жанайлаған әдебиет пен мәдениет ордасы талайға арман болған Жетісу жерінде Арасан ауылында керемет мерекемізді бастамақ. Шынымен де қазақ елі қашанында көштің басына жүрген көшбасшыларымызды құрметтеген дейді. Олай болса, Арасан ауылымыздың Барлыбек Сырттанов атындағы орта мектебіміздің атын шығарып жүрген республикалық, облыстық жарыстар мен байқауларға қатысып, жүлделі орындарға ие болған оқушыларымызды көшбасшы 2024 премиясымен марапаттайтын боламыз. Көшбасшы 2024 премиясы мектебіміздің өте дарынды, білімді, салауатты өмір салтын қолдап, спортты ұнататын, өнер десе жанын беретін оқушыларға берілетін, оқушының нәтижесін бағалайтын премияның бірі. Бүгінгі кеште көшбасшы 2024 премиясының ұйымдастырушылары мен демеушілері: Арасан ауылдық округінің әкімшілігі, Смағұлов Жандос Оралұлы, Сергеев Сәкен Алғаұлы, Акашева Асел Сидахметқызы, Оразалы Ержан Қанағатұлы, Айтқұлова Сағдат Ноянқызы, Мұқанаев Марат Елтайұлыға алғысымызды білдіреміз.
Желтоқсан мерекелік шарамыздың алғашқы сөз кезегі ордаға Арасан ауылдық округінің әкімі Кабиров Рамиль Зарифұлы және де Қазақстан Республикасының мәдениет саласының үздігі Смағұлов Жандос Оралұлын ортаға шақырамыз. Ассаламу алейкум баршаңызға. Мына жылдан жылға жалғасып келе жатқан көшбасшымыз ең бастауы Жандос ағамыз бен Әсел дейтініміздің идеясы болған. Биыл уже қаншама жылдар болды келе жатыр. Кейін ұрпаққа мына оқудағы мектептегі балаларға ынта жаңа жігер алдыға ұмтылатын мақсат сондай оймен жасалып жатыр жаңа стимул ғой былай айтқанда. Сол Жандос ағамызға рахмет, Әсел дәтеге рахмет, Сәкен ағамызға рахмет, тағы да әкімшілікке рахмет өзім ұжымыма өйстіп атсалысып жатқанына. Рахмет сіздерге. Жылдан жылға жалғаса берсін. Оқушыларымыз жүлделі болсын. Ауылымыздың атын шығарсын, әрдайым өйстіп биіктен көрінсін. Рахмет. Ассаламу алейкум. Қадірменді ауылдастар, құрметті қонақтар. Өздеріңізге мәлім, білесіздер, биыл міне 6-шы жыл осы көшбасшы премиясын ұйымдастырып жатырмыз. Аллаға шүкір. Осыдан 6 жыл бұрын 4 баламен бастап едік. Биыл міне 35 балаға жетіппіз. Сондықтан да бір қошемет көрсетіп қойыңыздар біздің балаларға. Осы балаларды тәрбиелеп, осындай биіктікке шығарып жатқан ұстаздар қауымына біз алғысымызды айтып басымызды иеміз. Сіздерге үлкен рахмет осы ұстаздардың арқасы. Енді біздің ауылымыздың балалары білесіздер республиканы облыстық жүлделерді алып жүр. Сондықтан енді біздің ауылымыздың жастарының болашағы жарқын болсын дейміз. Кім біледі осы біздің ауылдың осы балалардың арасында болашақ біздің президенттеріміз, болашақ біздің сенаттар, депутаттар, ел тізгінін ұстайтын азаматтар осылардың ішінде жүр деп біз өзіміз сенеміз. Сондықтан да бүгінгі мереке құтты болсын. Жылдан жылға өркендей берейік, өсе берейік. Ең басы ел аман, жұрт тыныш болсын. Мереке құтты болсын. Көп рахмет. Олай болса, Арасан ауылының Арасан еңбегін көрсетіп жүрген бүгінгі біздің оқушыларымызды марапаттау рәсімін бастаймыз. Алғашқы премияны табыстау үшін сахнаға ұстаз Қалышева Роза Әділқызын және де Жандос Оралұлын ортаға шақырамыз. Ортаға көшбасшы 2024 премиясына ие болған Қазақстан Республикасының Оқу-ағарту министрлігінің 2-ші дәрежелі дипломымен ауыл мектептерінің оқушыларына арналған жалпы білім беретін пәндер бойынша республикалық олимпиаданың жүлдегері құқық негіздері бойынша жеңіске жеткен Мұратұлы Жалғас. Қошеметтеріңіз! Марапаттарыңыз құтты болсын! Келесі марапатты жүргізуші ортаға ұстаз Саудабекова Гүлнара Қанатбековна және Арасан ауылдық округінің әкімі Кабиров Рамиль Зарифұлы. 9-шы, 11-ші сынып оқушылары арасында республикалық олимпиаданың 3-ші облыстық кезеңінің биология пәнінен 2-ші орынды иеленген Бедарева Юлия көшбасшы 2024 премиясымен марапатталады. Келесі марапатты табыстау үшін ортаға мектеп директоры Тілеухан Нұрталіпті және ұстаз Жәленбекова Салтанат Асқарқызын шақырамыз. Жетісу облысының білім басқармасының ауыл мектептерінің оқушыларына арналған жалпы білім беретін пәндері бойынша республикалық олимпиаданың қазақ тілі мен әдебиет пәнінің 3-ші орынды иегері Мұратқызы Ақмарал көшбасшы 2024 премиясымен марапатталады. Келесі марапатты табыстау үшін ортаға ұстаз Мұқашев Мұхтар Абдуғалиұлы және Оразалы Ержан Қанағатұлын шақырамыз. Жетісу облысы білім басқармасының дене тәрбиесі спорт
Алғашқы әскери дайындығы және қосымша білім беру ғылыми тәжірибелік орталығы ұлттық мектеп лигасы жеңіл атлетикалық кросстан 5-6 сынып оқушылары арасында Семей қаласында өткен республикалық жарыста жүлделі бірінші орынға ие болған Серік Құндызай, Саргелек Алима, Серік Жұлдызай. Рахметолла Аяру. Келесі марапатты табыстау үшін ортаға Талдықорған әуендер ансамблінің жетекшісі Бауыржан Түркістанұлы және де Арасан ауылдық округі әкімінің аппаратының жастар ісі жөніндегі әдіскер нұсқаушы Ақжанова Сая Есімғалиқызын шақырамыз. Ортаға Қазақстан Республикасының оқу-ағарту министрлігінің 19-ші Зерде республикалық 2-7 сынып оқушылары арасында Зерттеу жобалары мен шығармашылық жұмыстардың конкурсының қоғамдық гуманитарлық бағыты бойынша 3-ші дәрежелі диплом иегері Нұрбек қызы Еңлік көшбасшы 2024 премиясымен марапатталады. Оқушымызды марапаттау үшін ортаға Ілияс Жансүгіров атындағы университетінің экономика пәнінің оқытушысы Айтқұлова Сағадат Ноянқызын және ұстаз Ақсубаева Раушан Жұмағалиқызын шақырамыз. Республикалық жарқын болашақ өнер байқауында эссе жанр бойынша бірінші орынға ие болған Қанат қызы Ақмоншақ көшбасшы 2024 премиясымен марапатталады. Жас ұрпақ, жастар қоғамдық бірлестігі ұйымдастырған облыстық ана тілі арғын бол номинациясының иегері Қанат қызы Аяулым көшбасшы 2024 премиясымен марапатталады. Облыстық мағжан оқуларынан 3-ші орын иегері Тохан Нұрай марапатталады. Облысы қайрат оқулары бойынша 3-ші орынға ие болған Әлібек Таңдана марапатталады. Республикалық ғылыми фестивалінде Жастар әлемі зерттейді. Ғылыми жоба байқауында 2-ші орынға ие болған Ақсубай Алинұр марапатталады. Жеке Алинұр ұлдарыңыз Грузия, Ресей, ақш мемлекеттеріне өтетін ғылыми жоба байқауына жолдама алған болатын. Қошеметтеріңіз. Облыстық жарқын болашақ жарысында 3-ші орынға ие болған Мұқият қызы Роза марапатталады. Жас ұрпақ жастар қоғамдық бірлестігі ұйымдастырған облыстық ана тілің арғын бол жарысында 2-ші орынға ие болған Марат қызы Аружан марапатталады. Келесі премияны марапаттау үшін ордаға мәдениет үйінің директоры Смағұлов Семсер Оралов және ұстаз Нұрлыбек қызы Меруерт ханым шақырамыз. Жетісу облысының білім басқармасы мамандықтар әлемін ашамыз. Облыстық форумында жас майорлар бейнероликтермен
бейне сюжеттер номинациясы бойынша жүлделі 2-ші орынға ие болған Жанат Айзере марапатталады. Көшбасшы премиясын марапаттаушы ортаға ұстаз Мукушев Мухтар Абдугалиев және Талдықорған әуендер ансамблінің жетекшісі Бауыржан Түркістан ауылынан шақырамыз. Жетісу облысы білім басқармасының дене тәрбиесі, спорт, алғашқы әскери дайындығы және қосымша білім берудің ғылыми тәжірибелік орталығы ұлттық мектеп лигасы баскетболдан облыстық жарыста жүлделі 2-ші орын алған үшін Илубек Айгерім марапатталады. Әлішіндай марапат Алмабек Толғана марапатталады. Дәр осындай марапат Сатыбалды Амина марапатталады. Дәр осындай марапат Ебін жап қызы Алина марапатталады. Дәл осындай марапат Оғылжан Дария марапатталады. Дәл осындай марапат Үйімбол Саяжан марапатталады. Дәл осындай марапат Дәулетбек Айсара марапатталады. Көшбасшы 2024 премиясының марапатталуымен қошеметтеріңіз. Көшбасшы премиясын марапаттаушының ортаға Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген жаттықтырушысы Құсыро спорт шебері Ақсу ауданының құрметті азаматы Жармұхамбетов Нұрбай Жалпақұлын шақырамыз. Және де бокстан жаттықтырушысы Саргеліков Сәкен Алғаұлын шақырамыз. Жетісу облысының жастары арасындағы облыстық турнирлар мен чемпионаттардың алтын медаль иегері Дүйсенбай Ақнұр марапатталады. Бокстан жасөспірім ұлдар арасында өткен облыстық турнирдің қола жүлдегері Серік Бауыржан көшбасшы 2024 премиясымен марапатталады. Жасөспірім ұлдар арасында өткен Жетісу облысының чемпионы күміс жүлдегері Жақсылық Рахат марапатталады. Бокстан Жетісу облыстық ашық турнирдің күміс жүлдегері Жеңіс Араділ марапатталады. Жасөспірім ұлдар арасында өткен республикалық турнирдің қола жүлдегері Баян Балғын марапатталады. Бокстан жастар арасында өткен Жетісу облыстық чемпионатында қола жүлдегері иеленген Ертай Арнай марапатталады. Келесі премияны табыстау үшін ортаға мектеп директорының оқу ісі жөніндегі орынбасары Рахимжанова Ғалия Бауыржан қызын және ұстаз Жаленбекова Салтанат Асқар қызын шақырамыз. Жетісу облысының білім басқармасының Кемел Тоқаевтың қазақ әдебиетіндегі рөлі атты дарынды балалар арасында облыстық шығармашылық байқауының жазушы ізімен жас қаламгер бағытта бойынша 3-ші орын еленген Баяхмет Айғаным марапатталады. Көшбасшы 2024 премиясымен.
Келесі марапат табыстау үшін ортаға мектеп директорының оқу жөніндегі орынбасары Рахимжанова Ғалия Бауыржан қызын және ұстаз Әсет Эльвира Серік қызы. Жетісу облысының білім басқармасының 2-ші, 4-ші сыныптарға арналған Бастау республикалық математикалық олимпиадасының облыстық кезеңінің 3-ші орын иегері Озат Хан Ханшайым марапатталды. Келесі премияны табыстау үшін ортаға жетекші Қизат Ескелді Қайыржанұлы, оқушыларымыз жетекші және де Оразалы Ержан Қанағатұлы, Нұртілеуұлы Мейрам мырзаны шақырамыз. Жетісу облысы білім басқармасының дене тәрбиесі, спорт, алғашқы әскери дайындығы және қосымша білім берудің ғылыми тәжірибелік орталығы, ұлттық мектеп лигасы, жеңіл атлетикалық кросстан 5-ші, 6-шы сынып оқушылар арасында облыстық жарыста жүлделі 2-ші орынға ие болғандар Ертай Марғұлан. Кенжебек Ерсұлтан. Мұхатбек Нұртас. Мұқиятұлы Олағат. Қошеметтеріңіз. Ауылдың спортшылары. Қошемет. Құқтың рахмет. Келесі марапатты табыстау үшін ортаға Арасан округының әкімі Кабиров Рамил Зарифұлы және де Смагулов Шандос Оралұлы шақырамыз. Бәрекелді. Келесі премия. Оқушыларымыздан тыс премиямыз, олай болса үздік отбасы 2024 премиясымен Мұқатаев Марат Елтайұлының отбасы марапатталады. Қошеметтеріңіз. Құрметтеріңіз, рахмет. Бәрекелді, енді арамызда құрметті меймандар, құрметті ауыл тұрғындары, спорттан үздік жетістікке жеткен спортшыларымызды марапаттау үшін ортаға Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген жаттықтырушысы, ксро спорт шебері, Ақсу ауданының құрметті азаматы Жармұхамбетов Нұрбай Жалпақұлын шақырамыз. Грамота. Бокстан 2007 2008 жылы туылған жастар арасындағы Жетісу облысының чемпионатында 86 килограмм салмақ дәрежесінде жүлделі бірінші орын алған үшін Дүйсенбай Ақнұр марапатталады. Бокстан 2009-2010 жылы туылған жасөспірімдер арасында Жетісу облысының чемпионатында 70 килограмм салмақ дәрежесінде жүлделі үшінші орын алған үшін Серік Бауыржан марапатталады. Жетісу облысының чемпионатында бокстан 2009-2010 жылы туылған жасөспірімдер арасында 70 килограмм салмақ дәрежесінде жүлделі екінші орын алған үшін Жақсылық Рахат марапатталады. Келесі марапаттауыздар үшін өзіңізбен бірге Сәкен Алғауын шақырамыз. Жетісу облысы дене шынықтыру және спорт басқармасының басшылығын жарлығымен куәлік Ертай Арнай бокстан Қазақстан Республикасының
спорт шеберлігіне үміткер разыны беріледі. Қошеметтеріңіз! Гуалик Серік Бауыржан, бокстан Қазақстан Республикасының спорт шеберлігіне үміткері. Жеңіс Арадыл Айдарова, бокстан Қазақстан Республикасының спорт шеберлігіне үміткер қазіргі берілді. Алғыс хатты табыстау үшін ортаға арасын оқығын әкімін шақырайық. Құрметті Тоқан Нұрай Ерболат қызы, сізді өңіріміздегі жастар үшін жүзеге асыруға, өскелең ұрпақ бойына патриоттық және ұлттық рухты қалыптастыруға бағыттаған іс-шараларды жүзеге асыру қосқан үлесіңіз үшін, еріктілік қызметіңіз үшін алғысымды білдіремін. Сізге зор денсаулық, ұзақ өмір, еңбегіңізге мол табыс тілейміз. Қошеметтеріңіз. Бәрі келістер, көптің рахмет, олай болса, тағы да марапаттарыңыз құтты болсын!